Тұрғын үйдің аумағы 800 шаршы метрден асады, ал ондағы пәтерлердің алтауы бір бөлмелі болса, қалғандары бәрі екі бөлмелі. Мереке қарсаңында қоныс тойын тойлаған жанның бірі Татьяна Лаутермех. Мен 9 жыл бойы пәтер жалдап келдім. Осы күнді асыға күттік. Екі балам бар. Олар да қатты қуанып жүр. Қазір олар сабақта, әйтпесе кілт тапсыру рәсіміне олардың да келгісі келді. Айта кетейік, Жақсы ауданында соңғы жылдары баспана құрылысы қарқын ала бастады. Соңғы жылдары онда бірнеше үй ел игілігіне берілді. Қазір 27 пәтерлі тағы бір үйдің құрылысы басталды. Бұдан бөлек аудан орталығында дене шынықтыру, сауықтыру кешені салынуда. Нысан алдағы жылы ел игілігіне беріледі деп жоспарланған. Реализация проекта подрядчики приступили. Мердігерлер жұмысқа өткен жылдың 42-інде кірісті. Былтыр Б блогының іргетасы қаланды. Жалпы нысан екі блоктан тұрады. Бірінші блокта бассейн болса, екінші ғимаратта күрес залы. Балалардың ойын алаңы және жаттығу залдары болады. Жалпы ауданда мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы сәтті жүзеге асуда. 2017 жылдан бері 3500 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Қазіргі таңда әр санат бойынша кезекте тұрған Бұқараның жалпы саны 300-ге жуықтайды. Тиісті сала мамандары бұл тізімнің жыл санап азайып келе жатқанын алға тартты. Абзал Азаматұлы, Әсел Жанабергенова, Алмас Садуақасов, Көкші ақпарат.